Таразға да жететін болдық. Енді Алла қаласа, жаңа жылды Таразға да өзіміздің үйімізде қарсы алатын болдық. Өзіңізден де қай жақтан Шымкентке барып жатсыз ба? Туған жердің түтіні де ыстық деген рас ау. Қанша қашықта жүрсең де өзіне қарай тартып тұратын осы жердің құдіретті күші бардай көрінеді маған. Біздің Тараз биыл да жаңа жылды қарсыз қарсы алады екен ғой. Бірақ қала біраз өзгерген шығар. Үміт не істеп жүр екен? Жақсыдан жаттан кейін Тараз қаласына келеміз. Төсек орындарыңызды жинаңыздар. Жарты сағаттан кейін Тараз қаласында боламыз. Төсек орындарыңызды жинаңыздар. О, бауырым, не отырсың? Дайындал? Жетіп қалдық па? Жетіп қалдық, құдай қаласа. Жарты сағаттан кейін Тараз қаласында боламыз. Төсек орындарыңызды жинаңыздар. Қалпыз аттарымызды жинайық. Таразға келіп қалдық, 30 минуттан кейін боламыз. Сіздер Тараздан түсіңіздер ғой? Иә, иә, біз. Бәріміз түсіңіз. Бәріміз түсіңіз. Ал бауырым, сәл жылыш кәне кейін. Тараз, жасыл желекке оранған керемет әсем қала ғой. Бүгінде жұмыс барысы мен әр қалада боламыз, бірақ туған Таразымызға жетпейді ғой. Мен де сол Тараздың тумасымын. Балалар үйінде өскен. Гитараны бересіңші. Таразымыз туралы бір ән салып берсін. Аяунап сен күгі ойау бат Ағерке ару мен атырғам таңдау Ай күгі Бал күнің жалаулап Бал жүзің алаулап Ару отараздың татырған балдау Сен қайда кеттің Арманым мен салғын тара Тамсанған Тараз Шайырлар шаңқылған Менде ат шалдырған Жарымды қалдырған Алғашқы арманнан алданған Тараз Қашықтар әлемі Жұптар жүр әдемі Сенделіп, сенделіп Қараймын тоқтап Көз күе Деледі мен сендік деледі Күз келді біздерді айырды соқпа Сен қайда кеттің Арманым мен салған тараз Таңдарым тамсанған тараз Шайырлар шаңқылған Менде ат шалдырған Жарымды қалдырған Алғашқы арман Алданған Тараз Арманым мен салған Тараз Таңдарым тамсанған Тараз Шайырлар шаңқылған Менде ат шалдырған Жарымды қалдырған Алғашқы арманнан алданған Тараз Арманым мен салған тараз, таңдарым тамсанған тараз. Шайырлар шаңқылған, менде ат шалдырған, жарымды қалдырған, алғашқы арманнан алданған тараз. Арманым мен салған тараз, таңдарым тамсанған тараз. Шайырлар шаңқылған, менде
менде ат салдырган жарымды калдырган алгашкы арманнан алданган тарам шайырлар шаңгылган менде ат салдырган жарымды калдырган алгашкы арманнан алданган тарам алгашкы арманнан алданган Бекжан, ассаламу алейкум. Қош келдіңіз тараз. Қалай жеттіңіз? Аман есен жеттіңіз бе? Жақсы. Қалай? Ха, таттарыңызды маған беріңіз. Бүгін кеш-кешін сізді танысып жүрмін. Жоқ, біз. Жоқ. Біз танысып жүрміз. О, беке. Сіз бүгін тарастан едіп қосып отырмыз осы кешеден бері. Әкеңіз. Көріп дайын қай жерге барамыз десеңіз де, сіздің құзырыңыздан бүгін кеш-кешін. Ал жүрміз. Мына машина мұнда. Машина мен бетке. Мына ескерткіш жағында тұрғызылған ба? Бұрын жоқ сияқты. Бізде қазір таразы осында керемет. Сыналар көп соғылып жатыр. Ол сәтін ауысты ғой. Ол керемет ашып жатыр. Едің бар сүріп кетсе, мына вокзалға келген адамдардың бәрі осы жерде қызықтап жүрміз сізді сүріп кетсе. Естелік болсын, енді таразға келген кезде алғаш келген адам осы жерден басталады ғой. Қалай тұрмыз? Не деген крутой мотор бар? Какой красивый парень. Дайте погадаю, дай мне руку, всю правду расскажу. Отпад кетті қазір. Дай твою руку. Берме қолымды деймін. Сен бала ұзақ жол жүріп келе жатырсың. Сағынышыңды іздеп жүр екенсің. Жоқ, қойшы, қойшы. Менің... Жоқ, ұзақ жол жол жүріп келе жатқаным рас. Бұл қайдан біледі бәрін? Мен бәрін білем. Мен қолымы бірақтан шамалы позолоти мои ручки. Мен бәрін білем. Олар адамдардың бәрін түріне қарап бәрін жаттап алды. Бәрін айтамын. Берме, берме деймін. Айта, берме деймін. Ей. Ой. Рахмет, сізге де маған да жұмысты болсын. Ол қыз со әдемі жерде, адам көп жерде. Сол қыз сен су бұрқаққа барасын. Сен қашан су бұрқаққа барасын, көлік сен күтіп тұр. Әдемі сұлу қыз сенің тағдырым сол. Бақытты болыңдар, балдар, рахмет. Жаңа жылдан құтты болсын, рахмет. Бай қуатты болыңдар, бақытты болыңдар. Қайда барамыз, Беке? Су бұрқаққа барайық. Субырқақ болса, субырқаққа барамыз. Ал, кеттік. Дана, суреттер әдемі шыққан екен. Қазір суретке сүруден профессионал болып алдық қой, Беке. Жақсы шыққа сүрет? Иә, жақсы шыққан, бірақ жаңа мен артындағы ескерткіш бұрын жоқ сияқты еді. Жаңадан салынған ау дейміз. Жақында пайда болды ғой. Ескерткіш көне Тараз деп аталады, Беке. Мынау қалаға келіп кететін жолаушылардың бар ғой. 70% өзіңіз сияқты шойын жолмен келеткен ғой. Сонымен келіп кеткен жолаушылар Таразымыздың көне қала екенін көрсін, білсін, сезінсін деп қаламызда ауысқан
әкімдеріміз осындай керемет ескерткіш орнатты. Айтпақшы, облысымызда әкім ауысып, қазір Таразымыз керемет көркейіп жатыр. Тараз енді шынында да керемет қала ғой. Қалай түрлендірсе де, қалай қылпыртса да. Дұрыс. Бірақ Астанадағындай қар жоқ екен. О жағын енді білмедім. Тараз енді өзі жылы қала ғой. Оңтүстік деген жылы. Бірақ қар жауып тұрады енді. Дегенмен де мынау жаңа жыл күні, жаңа жыл қарсаңында Тараздың әдеті өзі. Қарсыз қарсы аламыз. Африка болып тұрады ғой Тараз жаңа жыл күні. Біз бара жатқан субұрқақ алыс па? Субұрқақ. Демекші айтпақшы, сол жаңа қалыс айтқан субұрқаққа бара береміз ғой бекен? Иә, сонда барайық. Субұрқақ деп меңдеп тұрған сол жаңадан ашылған субұрқақ шығар. Қазір Таразы жаңадан субұрқақ ашылған. Ол ескерткіш сияқты ол жерде де керемет қаланың сәнін кіргізіп тұр. Тойға барайық енді. Бірге Бекжан, қаламыздағы ең көрікті субұрқақ осы жер. Әлгі балшыңды меңзеген осы жер шығар. Ясында да керемет жер екен. Қазір қаламыздың ең көрікті жеріне айналды. Бұрын бұл жер енді көрінісі мүлдем басқа еді ғой. Иә. Бұл жердің атауы да өзі ерекше болу керек. Бір қандай неге байланысты екен? Қарындасым, саламатсыз ба? Сіздің бірінші сұрағы бола ма? Мына жердің атауы қалай еді өзі? Мына қаламызға қонақ келіп еді. Қатырас. Желдіқсан толқыны деп тұр ғой мына жерде. Ой-ой, біз байқамаппыз ғой оны. Және де бұл Қазақстан бойынша ең ұзын субұрқақ болып келеді. Ұзындығы 220 метр. Және де пырақ, қыран, құс, барыс 14 данасы осы жерде орналасқан. Балдырғандар сол. Және де вайфай тегін, әрі жастар бұл жерде көп уақытын өткізе алады. Вайфай тегін екен. Сен жарайсың. Мұндай мәліметтің бәрін жақсы жаттап алған екенсің. Молодец. Осы мәліметтерді мен осы қаланың тұрғыны болғандықтан білу керекпін. Ал сіздер білмегеніңізге ұялмайсыздар ма? Қазір мұрағаларға айтады, қазіргі жастар деген беттен алып төске шығып тұрады. Беке, субұрқақ міне осы. Сізбен бірге барайын ба әлде? Жоқ, сіз көлікте бола беріңіз. Жарайды, құп болады. Балшының бағдарын түсіне алмадым. Неге субұрқаққа барды екен? Үміт, үміт, үміт. Бұл бір шытырманға толы күн болды ау. Мына таксист мені қайдан таниды? Оның артында қандай сыр жасырынып жатыр екен? Беке, не болды? Зегеніңіз таппадыңыз ба? Жоқ, балшының неге субұрқаққа бар дегенін түсіне алмай қойдым. Біз өзін не іздеп жүрміз, Беке? Кім іздеп жүрміз? Осыдан бір жыл бұрын оқуға кетіп бара жатқанымда қызымды қатты ренжітіп алғам. Одан кейін хабарласпадым. Қыз іздеп жүрміз деңіз? Иә. Махаббаттың есі шығып кетті. Қызыңыз өз сұлу ма еді? Сұлу болғанда да ай десе аузы, күн десе көзі бар. Төш жерден. Қасылудың өзі еді. Онда міндетті түрде табуымыз керек. Қалай тапсақ екен? Қазір мұндай уақытта адамдардың бәрі жұмыста ғой енді. Мамандығы дегендей қайда жұмыс істейді? Білесіз бұндай? Нағыз шығармашылықтың адамы болатын, өнер адам еді. Сол кездің өзінде. Бағанадан бері Беке сұлу, қас сұлудың өзі деп суреттей жүргенше бірден соны айтпайсыз ба? Болды, мен білем қалай табатынымызды.
қалай табамыз? Мен түні бойы таңға дейін осы өнер адамдарын тамадасы бар, бишісі бар, әншісі бар, күйшісі бар тасып жүремін ғой. Олардың қайда жұмыс істейтінін білем. Болды, сол жақтан табамыз. Айтпақшы, мына киім болмайды беге. Жүріңіз онда, кеттік. Қайда барамыз? Киім дүкенінде барамыз. Қазір бұйыртсы мұнақты Жәнібек дейтін досым бар, кіріңіз беге. Киім енді таңдаған кезі өлтіреді енді. О, Жәке, ассалаумалейкім. Қалым қалай болырмын, денсаулық қалай? Жаңа жыл құтты болсын. Ба, бірге болсын. Мына біздің қаламызға келген құрметті қонағымыз есім Бекжан бола, танысып қойыңдар. Жәнібек. Иә, енді бүгін қызбен кездеседі. Киімінің сиқы мынау болып тұр енді. Бірінші зыңғып киіндіру керек. Болды ма? Қайға? Болды. Еке, жүріңіз. Ал, кеттік. Жалпы жұмыс қалай? Міне енді
Мұн киім дұрыс алған сияқты енді. Түреке білесіз ғой қатырамыз. Енді рахмет сіздерге. Жәке, жаңа жыл құтты болсын. Жақсылап қарсы алыңыздар. Жәке, көп көп рахмет. Мен енді шетен қалдым бір еке. Сүйттің ба? Жаңа жыл жақсылап қарсы алыңыздар. Ал, жақсы, рахмет. Ал, беке кеттік. Қазір келсеміз ғой. Беке. Жол патруль полиция инспекторы лейтенант Исаев, құжаттарыңыз. Ассалаумағалейкум. Тоқтату себебін білсе болады ма екен? Причина ассалаумағалейкум. Сіз бағана Жамбыл даңғылы Қонаев көшесінің қиылысында бағдаршамның тыйым салған белгісіне өтіп кеттіңіз. Құжаттарыңыз бен автокөлікпен шығыңыз. Құжаттар жақсы. Беке қазір. 30 секунд. Тұрыңыз. Ой, жігіттер, ассалаумағалейкум. Жаңа жылдарыңыз болсын. Жаңа жыл құтты болсын. Не болған жігіттер? Сіз бағдаршам тыйым салынған белгісін өттіңіз. Жамбыл даңғылы Қонаев қиылысында. Енді сізге тиісті хаттаманы жазып береміз. Жігіттер, машинада. Машинада құрметті қонағымыз отырады, үлкен кісі отырады машинада. Жігіттер, бір жолға кезігіңіздерші. Енді кімде болмайды мұндай? Бәріміз жолда жүрміз. Қазақ жоқ жігіттер. Тиісті айыппұлын жаза беріңізші. Білесің бауырым. О, ағатай, машинада үлкен кісі отыр деймін. Түсінесің ба? Мерзім өтіп кетті құжаттарым. Екінші хаттама жазамыз. Мүмкін емес, мүмкін емес. Екінші хаттама жазамыз ба? Ол уақыт қалмасын, құрмет жүріңіз. Бауырым, машинада үлкен кісі отыр деймін. Түсінесің ба? Көрші. Ауыл, лан, апаталарымды әкеле. Асық келе жатырмыз. Не дейді, мені баласыңдар да? Аламыз деген құрмет қорамыз. Сенің құрмет қорағың шығар. Көрдіңіз ба? О, беге ассалаумағалейкум. Қалайсыз? Қош келдіңіз қалаға. Бағанан бері айттым. Мерекеңізбен келе жатқан. Беге ренжімеңіз. Танымай қалды ғой. Жігіттер айтып отқан жоқ сізге. Жақсы, беге ренжімеңіз. Ақ жол. Мен сізге бірден айттым ғой жаңағы. Нұржек, бауырым. Жақсы, рахмет. Жолдарыңыз болсын. Жаңа жылдарыңыз болсын. Жоқ, бәрі дұрыс па? Бәрі дұрыс, беге. Өзіміздің жігіттер айттым ғой, өзім шешем деп. Ал кеттік арымен қарай. Бисмилла. Беге, анау осы жақты міндетті түрде табамыз. Саламатсыз ба? Үміт деген қызды танисыз ба? Осы жақта істейді, мен сезіп тұрмын бар ғой. Осы жердің табысы жақсы болар еді. Енді қазір жаңа жыл қарсаңында бүгін бәрі түске шейін жұмыс істейтін шығар. Кел айнаға қарайық. Бізде уақыт жоқ қой, тауып алайық. Мынауың асығыс қой. Ғашығына өйстіп асығу керек қой адам деген. Ассалаумағалейкум аға. Уағалейкум ассалам. Болат, кіріңдер. Жаңа жылыңызбен аға. Бірге болсын. Беке екеніңіз, отырыңыз. Аға, шайқасыңдар. Иә, жігіттер, қандай мәселемен келдік? Аға, сіздің бізге көмегіңіз керек болып тұр. Қандай көмек? Біз бір сұлу аруды іздеп жүр едік. Есім қалай еді, Беке? Үміт. Иә, Үміт деген қыз деймін ба сіздердің филармонияда? Иә, Үміт бізде жұмыс жасайды ғой. Айттым осы жерден табамыз деп. Қалай жолсақ болады? Олар жаңа дайындықта болған, қазір түскі асқа кетті. Үш самасында келіп, студияда запись жазу керек. Сағат үште ғой, иә? Иә. Болды. Бастысы осы жерде жұмыс істейді. Ғашығыңмен жолығасың енді, Бекжан. Демек, сыртта күте тұрамыз ғой. Сыртта күте тұрайық, иә? Жарайды, күте тұрыңдар. Жақсы аға. Жаңа жылыңыз құтты болсын. Бірге болсын. Көп рахмет. Жақсы, жақсы. Жақсылап қарсы алыңыздар. Жақсы. Айттым ғой. Ай, жігіттер, ай. Ау, Беке, біздің үмітіміз келгенше бізді әбет шығалайық. Рахмет. Байна, байной, әбет уақытылы болу керек. Айтпақшы, мен өзім таныстырмаппын ғой. Есім Нұрбек болады. Нұрбек? Нұрбек өтесің болады ең. Бекжан. Иә. Ой, Беке, сіздің атыңызды білеміз ғой. Бүкіл тараз болып сізді күтіп алған жоқпыз ғой. Нұрбек. Кете береміз ба? Бір түрлі болды. Сен қорқып отырсың ба? Азыңнан бері қаншама бензин жақтық.
күтеміз. Көбіне жылап, азына жылап ойсын. Жоқ. Мен үмітті көрмегеніме бір жылға жуық уақыт болды. Қатты ренжітіп алған. Мен көргісі келем ба, келмейм ба? Сен, Бекжан, уайымдама, әйелдер деген ол бірде көп, бірде үшеу. Арақ кешіреді сен. Ей, біз қызға келіп отырмыз деп қоймыз, қолымызда түк жоқ. Жаңа жыл қарсаңында сыйлық беру керек емес пе? Сен бетші. Сен отыра тұр, е? Мен қазір бәрі өзім ұстаймын. Қашып кетпе. Неге микрофонға низа беріп жіберсің, низа шықпай тұр да? Сосын алдыңғы мониторды кішкене шығарып қойсаңыз. Айтпақшы мұны, сыйлық дайын, қыз дайын болса, біз дайын, кеттік. Ал, беге, бүртсі, қазір ғашығыңымен жолғасың. Асты бойын бауырым. Ой, әлекім өстіңіз. Студияға жерді айтып бересің бі? Мұна есік. А, рахмет. Жәрі. Ал, беге қалай дайынсың ба? Тұр-тұр. Көрімізе. Мінекей. Не болса да. Сыйлықты берді ұмытты осы. Ал. Ал.
Бекжан не болды саған, а? Эй, бұл болмаса не? Өмір осымен тоқтап қалды ма дейсің ба? Сұп кешіріңіз. Ай-ай-ай. Маңыз кешіріңіз. Тоқташ деймін саған. Не болды? Қарғанба. Аққылаға келесің. Сен уайындама, Бекжан. Біз табамыз міндетті түрде. Бекер келдім. Бекер келгеніз? Ескі жараның даузын тырнаған өзім ғой. Енді махаббатыңа жетпей қой көректі. Саған біз көмектесеміз ғой, Бекжан. Бүкіл Тараз боп саған көмектесеміз. Сен оған ешқандай көңілгіңді бөлме. Ашыңды міндетті түрде табасың ғой. Жоқ, сендердің неге мен алып ішіп бұншама күтіп алып жүрсіңдер? Мен кіммін сонша? Бекжан. Бұл бұйрық. Жоғары жақтан келген бұйрық. Сен соны қалай түсінбейсің? Сен одан да қарашы, біз қандай керемет жерге келдік. Біздің Таразда да қазір оң жағалау, сол жағалау деген бар. Астанадан еш жерге емес. Мындай. Жігіттер, дұрыс айтасыңдар. Ассалаумалейкум бүгі. Бізде де сондай. Уағалейкум ассалам. Иә. Ассалаумалейкум. Кел. Ағаларға ассалаумалейкум. Бұл қыдырып жүрсің бе, немереңіз бе? Мына немереміз екеміз қыдырып жүрміз. Бұл өзі мына жер баяғыда суы борсып лас өңшең бақылашқылар үйіліп жататын ана жерде. Қамыс басып деңіз? Қамыс басып, иә. Не жоқ болды дейсің бұл жерде? Иттің өлексесіне дейін әбден рәсуа болып біткен болады. Дұрыс айтасыз көке. Содан әбден сын құшырады ғой бұл. Сөйтіп енді сол сыннан қорытынды шығарып азаматтар мінекей мына жердің барлығын елдің демалатын бір керемет жерін айландырды. Сол немереміз екеміз жүрген жағдайымыз бар. Дұрыс көке. Мынау біздің Астанадан келген құрметті қонағымыз. Дұрыс. Есім Бекжан болады. Бәрекелді. Қош келдің. Айналайын, мына Тараз деген бұл әулиелі жер, киелі жер. Көкем, дұрыс. Бұл жерге келсең жаман болмайсың. Бұл жердің әңгімесі бар. Таяқ ұстап келгенге тай мінгізеді дейді. Болмаса қызыңызды көрген адам міндетті түрде табамыз деп көңіл көтеріп қойдыңыз. Сондай бар ма? Иә. Жақсы көке. Онда табасың. Тата, анау көпірдің ұзындығы қанша? Ол көпірдің ұзындығы, егер мен шатаспасам, шынында, оның ұзындығы бұқаралық ақпарат құралдарының айтуы бойынша 72 метр екен. Ені 3 метр. Әй, бала, балам, жүр екеміз сол көпірдің үстіне барып, сол жақтан бір қарайық. Ал, жақсы. Жақсы көпір. Дегендер алдарынан шықсын. Рахмет, айтқан көпірді өзің есептеп қой деймін. Аман болыңдар. Бекжан, сен уайымдама. Көрдің бе біздің Тараз қалай көркейіп жатыр? Осындай керемет қалада жаңа жыл күні сен өзің ғашығыңды міндетті түрде кездестіресің. Біз саған көмектесеміз. Өйткені ол бұйрық. Түсіндің ғой? Болды, көңіл күйіңді түсірме. Мүрежер шынымен де баяғыда қандай еді, есіңде ме? Қамыс-қамыс сол жатушы еді. Қазір қандай керемет көркейіп кеткен. Бекжан, біз үмітті міндетті түрде табуымыз керек. Бүгін жаңа жыл ғой. Жаңа жылда армандар орындалады. Бірақ ең бастысы қалай табу керек екенін ойластыруымыз керек. Сен тұра тұр қазір, мен келемін. Жігіттер, ассалаумалейкум. Уағалейкум ассалам. Қалайсыңдар? Жолдағыларыңа жаңа жолдарың ба? Сендер, біз көмек беру керек еді. Анау Бекжан деген жігіт қаламызға келген кезде соңғы көмектесіп жіберу керек. Қызыңызда жүреді. Жақсы болды. Көмектескен ондай ғой, анау Замбек. Сен бойдағы емессің ба? Иә. База жоқ. Не, бір басың екеу болсын деп ойлап жүрген жоқсың ба? Қыз жоқ, қыз демеймін ғой. База жоқ, қыз деме. Қыз деген білесің ба? Автобус сияқты ғой. Аялдамада тұрасың, өздері айналып келе береді. Білесің ғой, жеңген қалай келген? Өзі киеліп, өз-өзіне орамал да, өз-өзіне үйде қамайым деп қой, ішкі ұстап тұрған жоқ. Өзі келді ғой, білесің ғой. Жігіт деген бір сағат төмен болу керек қой қыздан. Бірақ мынау шибол бар ғой, Бекжан дегенші. Мынау қыз деп жүрмін дейді. Бұл айтам ғой, қыз деймін, өз кетім деп кім еді аты қызым? Үміт. Фрикин аты да затына сай болып тұр ғой. Үмітіңді үзбе, бауырым. Бірақ есімде емес, қыз деме, қыз деген өзі келіп. Түсіндің ба, Бекжан? Ата уақытты ғой үмітіңді. Үміт шайтан деп. Құрметті үміт қарындасым, егер де мен тыңдап тұрсаң бар ғой, ламас етпей тез-тез Бекжанға келсе, сен Таразда іздеп жүр ғой, бауырым. Бауырым деп қойыңдаршы. Қарағандыда болсаң, келсейік тез-тез Таразға. Бекжан, уайымдама, келет.
Сайхан, ана сұлу қыздардың чатына келген. Арманидің вайнын көрдің ба? Қай қай чатта сұлу қыздардың чатында көрші. Үміт деген қызды іздеп жүр екен бір жігіт. Қойдың үміт емес пе деп қалдым. Көріп жіберейік. Алар келер, мерекелі көңіл күйлеріңіз қалай? Несі бар екен іздесе үмітті қызды? Ай, осы біздің үміт іздеп жүр жігіт. Әрине, іздесе іздейтін шығар, бірақ біздің үмітті 10 жігіт іздесе де жарасады ғой. Біздің үлбіреген үміт іздеген ол жігіттің арманы Алатауда екен. Сәлеметсіздер ма қыздар? Жаңа онда жемка қалай болды? Жақсы болды ма бәрі? Үміт айтпақшы, қазір сағат 6-да Жамбыл Жабаев ескерткішінде жастар флешмоб ұйымдастырмақшы екен. Соған сен барасың, операторын Гала ұмытпаңдар, кешікпей, жарай ма? Сәлеметсіздер, не қып жай барға тұрмыз, тікелей эфирдің уақыты болып қалды. Данатке мен дайын болып қалды қазір, иә? Дайынбыз, Данатке. Дайынбыз. Монтаж деген. Ата, Данатке менікі, не жүрі қазір мен келіп берсаңдар ма? Саламатсыз ба? Жаңа жылыңызбен. Қазір түсірілімге бірақ едім, шашымды сәл түзеп беріңізші. Жарайды, ондай болса, келе ғой тұр. А, айтпақшыдай, үміт. Ана вайнерлер іздеп жүргенім тосы сен емессің бе? Білмедім. Ех, шіркін, сондай махаббатын іздеп жүрген жігітті айтсайшы. Сонымен қалай қыламыз шашыңды? Әдеттегідей, әдемі жасай беріңіз. Ондай болса, былай қыламыз. Өткен шақтар оралар мекен, сағымдай болып жоғалар. Мекен арманымның сенсің шаттығым. Көңілдерден тоңалар мекен, шыркын жүрек сонығар мекен, жүрегімнің сенсің тәттінің. Аңсатсаң мені күнді сен, өзіңді сағынамын. Қасымда мәңгі жүрмесең, өзіңсіз шабығамын. Білмеймін қалауымды, біле алмай тағы жүрмін хабарыңды. Білмеймін қабір жерде қаларыңды, сағынып сені жаным. Оралма шақтарыңды, ұмытпа сендер жазған хаттарыңды. Есің ал сен деп айтқан тәттінімді, сағынып сені жаным. Жылдар жылдар жылжымай екен, сезімімді түн ұрлайды екен. Іздедім мен сені бақтардан. Арман арман алдамай екен, сезімдерді жалғамай екен. Көңілдерден іздеп тапқан ән. Аңсатсаң мені күнде сен, өзіңді сағынамын. Қасымда мәңгі жүрмесең, өзіңсіз жабығамын. Білмеймін қалауымды, біле алмай тағы жүрмін хабарыңды. Білмеймін қай бір жерде қаларыңды, сағынып сені жаным. Оралма шақтарыңды, ұмытпа сен деп жазған хаттарыңды. Сіңел сен деп айтқан тәттінімді, сағынып сені жаным.
Ал, Ники, дайын болды. Қалай, ұнады ма? Әрине, өте әдемі. Рахмет. Ер жаңа жылды жақсылап қарсы ал. Сіздер жақсылап қарсы алыңыз. Білмеймін қалауымда, мен алмайды жаным қабарымда. Ақыры таппадық, Нұреке. Бірақ білесің ба, мен дегенменде бір Таразға келіп, жамбылымның осындай бір жаңарған келбетін көріп, тотыдай түрленгенін бір өз көзіммен көргеніме еш өкінбеймін. Өйткені қаламыздың қалай көркейіп келе жатқанын көрдім. Жамбылымыздың керемет бір жаңа кейіпке енгенін өз көзіммен көргеніме өз басыммен қуаныштым. Енді сен көңіл күйің түсірмейсің. Жаңа жылға дейін әлі біраз бірнеше сағат бар ғой. Біз үмітті тауып қалатын шығармыз. Бәлкім. Бауырың басса үмітіңді үзбесейші. Қазір айтпақшы, Жамбыл атаң ескерткіші мынау орталыққа көшкен. Біз одан да Жамбыл атамызға барып амандасып айтайық. Иә, сол дұрыс болар. Иә. Біз Жамбыл жастары биылғы жаңа жылды жаңадан орнатылған Жамбыл бабамыздың ескерткішінің алдында қарсы алайын деп жатырмыз. Жалпы бүгінгі көңіл күйіміз керемет. Дәл осы бір әдемі сәтті пайдалана отырып, жалпы Жамбыл жұртшылығын бірер минуттан кейін табалдырығымызды аттайтын жаңа жыл мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз. Жаңа жылда жаңа табыстарға жете берейік. Сенсіз жалғыздыққа төземдер, тұрманданар, сұрланар, мұнға тола көңілде. Тұр, келдік, әй, бауырым. Келдік, келдік, тұр, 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 келдік. А, жеттік ба? Жеттік, келдік, келдік. Түнге. Қайда барамыз? Әу, брат. Такси, әу. Сезімге жүрмін бағынып, қалдым қамығып, сені сағынып. Іздедім сені күнапта, жоқсың бірақ та, мейлі жұбатпа. Барыңның білші қадырын күттім жарығым бітті сабырым сен жоқсың іздеп келіпім сүйім сенімен қалшы менімен қатестім менде бір тағырдың тең жолы қатестім сенде бір кешірдім менде оны қателестім менде бір тағдырдың тең жолы қателестің сен де бір кешірдім мен.
Сағындып жанды өртеме, кеште ертеде ерке еркеле. Бақытым барда аңсаған, сені қарсылам, сен деп әнсылам. Бағалай білші өзіңде, бірге кезімде, от бар көзімде. Бақытты болсақ соңында, өмір жолында, бәрі қолыңда. Кешірдім мен де оны.